Батыс Қазақстан облысында инвесторлар қаражаты есебінен сүт зауытын салу жоспары бар. Бұл туралы кәсіпкерлер палатасының отырысында белгілі болды. Осылайша өңірдегі сүт өңдеу және сүт өнімдерін өндіру көлемі артады. Бүгінгі таңда ауыл шаруашылығы саласы дамыған аймақтар қатарында болсақтағы сүт және сүт өнімдерін көршілес мемлекеттерден сатып алып тұтынып отырмыз. Естеріңізде болса, осыдан 10 шақты жыл бұрын дайын өнімнің көрсеткіші жоғары болатын. Жағдайдың бұлай өзгеруіне бірнеше себеп бар. Өндіріс көлемінің азаюы, мемлекеттік қолдаудың төмендігі және қажетті жабдықтардың тозуы тағы да басқа. Жалпы аймақта сүт белдеуін қалыптастыруға басым бағыт берілуде. Бүгінгі таңда дайын өніммен тек қана халықтың 25% ғана қамтамасыз етіп отырмыз. Ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары импортқа тәуелділікті төмендету үшін өңірге бір емес бірнеше сүт зауыты қажет дейді. Ол өндірілген сүтті пен не істейміз? Осы жерде ол сүтті өңдеу мәселесі пайда болады. Ол мәселе бар. Біздің қазіргі бұрыннан келе жатқан сүтті өңдеуші кәсіпорындарымыз жұмыстары жоғарғы деңгейде емес. Өндіріп жатқан өнімі ассортименті аз, пайдаланып отырған технологиялары ескі. Міне осындай жағдайда осы Батыс Қазақстан облысында жаңа қазіргі заман талаптарына сай өндіріс орнату. Бұл мәселені шешуде инвесторларға басым бағыт берудің маңыздылығы зор. Өз кезегінде олардың да мемлекетке өзіндік талаптары бар. Өндіріс үздіксіз жүру үшін сүт жеткілікті болуы шарт. Тұрғындар өз еріктерімен сүтті, яғни шикізатты зауытқа тапсыруы тиіс. Сәйкесінше ауыл тұрғындарына асыл тұқымды, оның ішінде сүтті және етті ірі қара мал басын көбейтуге басым бағыт берілуі тиіс. Ендігі мақсат осы өндірісімізді ұлғайту. Ол үшін не істеліп жатыр? Ол үшін мемлекет тарапынан 2,5% жеңілдетілген кредиттер беріліп жатыр. Міне осы бағдарламаның аясында ағымдағы жылы 4 сүт тауарлы фермалары құрылысы аяқталу керек. 25 жылы 5-ші сүт тауарлы фермасының құрылысы аяқталу керек. Жиында шаруалар жұмыстарындағы бірқатар мәселені алға тартты. Ең алдымен мемлекеттен тиісінше қолдауға жет көрінеді. 14 000-15 000 тонна сүт болса, олар мында келеді, завод қояды. Но олар да жаңа соның бәрін көндіріп, дұрыстап, түсіндіріп, анықтап айту керек. Сондықтан бүгін осы әңгімен жалғастырайық. Маған мысалы, мен сендірсеңіз, қалашаны сендірсеңіз, олар шақырамыз, олар келіп, өздері сізбен кездеседі тағы да. Тек содан кейін бастайды. Негізі оған жер де бөлініп тұр, мына ненің қасында, мына рыб цехтың қасында. Зауыт салуға, иә. Олардың ұсыныстары былай. Жаңа егер мынадай сүттер болыватса, осы 15 000 тонна сүт болыватса, олар келеді. Келгенде өздері бүкіл сбордың бәрін, лаборатория бәрін өздері ұйымдастырады. Ал инвесторлар нәтижелі іске ғана қаражат құятын сөзсіз. Ең бастысы шикізат. Сол себепті көршілес Ресейдің өнімін тұтынғаннан гөрі отандық табиғи аққа қол жеткізу тетіктерін дамытқан әлдеқайда тиімді емес пе? Бұл ауыл шаруашылығы саласын дамытып қана қоймай, ауылдық ағайынды жұмыспен қамту, оған қоса импортқа тәуелділікті азайту емес пе? Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК қыркүйек телеарнасы.